Бесеуіне 5 саусағымен ине тықты меніңше. Қыздырып тұрыпшы. Мынандай ине. Біз ғой енді. Біз тікті. Уже 3 күн өткеннен кейін уже сразу өлтіріп сандаш дедік. Біз сразу айттық. Өлтіріп сандаш лучше депші. Екі калидор уже. Калидордың бәрі полный. Қан ана. О кезде уже фашистан да жаман болып кетті наша. Наручник тағатта жерге жатқызады да басынан аяғымен мышып тұрады. Айдын үтіктен ерді қыздырып отырады. Тоққа тығып қойды. Үтігін қыздырып болғаннан кейін қозғалып отыр, дұрыстап ұстап тұрыңдар дейді да, келеді да, Диасқа көтер дейді, Диас жоғары қаратайды, наручник до конца көтеріп тастайды, мынаны жоғары қаратайды. Арқамнан айдын келеді да, жаңа денемді ашады, ыстық түкті салады. Мен кішкене есімнен танымын сол жерде. Сөйтіп бәрін қорқытып видеоға түсірген болатын, айтатын. Егер сен осы айтқан болатын, осы видеоны біз доказательство ретінде түсіреміз. Сен, короче, осын митингте құладым, көтерілісте құладым, аяғымды сындырып алдым, өйстіп алдым, арқамдағы жараларын бәрін сол жерде алдым, жарақаттарын бәрін сол жерде митингтен бұзақылық жасап алдым деп сөйтіп айтасың деп қорқытқан болатын. Егер айтпасам осы жерде қазір таяқ жейсің тағы да деп қорқытқан болатын. Видеоға түсіріп болғаннан кейін біз мәжбүр болдық соны айтуға.